Ата-ана мен бала арасындағы қарым-қатынас, қазіргі кездегі жеткіншектердің психологиясы. Кеше 8-ші мектепте осы тақырып аясында жиналыс өтті. Өздеріңіз білетіндей, қазіргі таңда жастар әлеуметтік желіден бас алмайды. Тиісінше, олар түрлі видео көріп, ойындар ойнайды. Ғаламторда жасөспірімдердің санасын улайтын ойындар көп. Оның ішінде өлімге итермелейтіндер де бар. Психолог Елена Скакунованың сөзінше, әр мектепте жеткіншектермен жұмыс істейтін жандар болуы тиіс. Очень часто вот эти сетевые игры, которые затягивают в буквальном смысле этого слова. Ата-аналарға айтарым, балаларыңызбен жиі сөйлесіңіздер, әңгіме дүкен құрыңыздар, телефондарын тексеріңіздер. Сіздер олардың не ойнап, не көріп жатқанын бақылауларыңыз керек. Осылай сіздер қауіпті жағдайлардың алдын аласыздар. Ата-аналардың көбі балаларының қарны тоқ, киімі көк болса деп санайды. Бірақ жеткіншек ең алдымен әке-шешесінен махаббат, жылулық алуы керек. Психологтардың сөзінше, ата-анасына мейіріміне бөленбеген баланың бойында дофамин, бақыт, қуаныш гормондары өте аз бөлінеді екен. Сол себепті олар бұл гормонды сырттан алуға тырысады. Яғни, ішімдікке әуестік, есірткі шегу, түрлі ойын ойнауы осыдан пайда болады. Өтіп жатқан іс-шараның да басты мақсаты сол. Азамат-азаматшаларға балаларын жиі қадағалап, көңіл бөлуге шақыру. Үш баланың анасы Ирина Арендаренкамен тілдесіп көрдік. Нәзік жанды осы сияқты жиындар көптеп өткізілгенін қалайды екен. Обычно это происходит за ужином, когда собираются все вместе за одним столом. Балаларымен күн сайын кешкі ас ішіп отырған кезде әңгімелесемін. Үш балам бар. Үлкенім 10-шы сыныпта, кішкентайым 1-ші сыныпта оқиды. Телефондарын жиі тексеремін. Осы бастан қадағаламасам, ертең өзіме қиын болуы мүмкін. Тәрбие талап есіктен де бекер айтылмаған ғой. Ата-аналар баласының тәрбиесіне барынша көңіл бөлуі қажет. Бас қосуға барлығы 100-ге жуық жан қатысты. Ата-аналар білікті мамандарға көкейлерінде жүрген сұрақтарын қойды. Нұрасыл Ержанұлы, Шерназ Иманов, МТРК.